Ассалаумағалейкум, достар! Сізбен бірге мен, Қасиет. Достар, бүгін біз Free Fire дейтін боламыз. Достар, Free Fire түсірмеген көп болды. Ал бүгін түсірейін деп шештім. Ал, достар, иә, кстати, достар, мен тоғызыншы уровеньге жеткен болатынмын. Сондықтан құттай беріңіздер, тоғызыншы уровень. Иә, мен бұған біраз жеттім. Енді біраз жеттім деп айтпай ақ қояйын, енді кішкене емес, кішкене кішкене ойнағаннан кейін уже тоғыз емес, 10-шы уровень, достар ғой. В общем, достар, иә, бүгін біз не ойнайтынын айтайын ба? Жаңа біліп тұрған шығарсыздар. Достар, бүгін біз рейтинг ойнамаймыз, рейтинг әлі бізге ерте. Бүгін біз ранг ойнайтын боламыз. Иә, достар, не үшін рейтинг ойнамайсың әлі? Рейтинг әлі бізге қиын. Иә, достар, мен негізі екі күнде ойнағанмын, бірақ рейтингте қазір қиындау түседі. Ал енді, ал кеттік, ал ранг отрядымызға. Так, достар, біздің өзіміздің каткамыз басталды. Достар, мен мына жақтан М500 аламын. М500-бен оттяжка берген четкий. Так, кеттік. Ал, иә, достар, видео көп шықпай жатыр, кешіріңіздер. Сондықтан уже бір ай өтті шықпағанына. Так, так, о, адам! Ме, ме, нафиг, ме, нафиг! Ай, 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 жат! Ой, ой, аптекам бер, аптекам бер! Ана маған келеді ғой! Қаш, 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 қаш! Кетіңдер, бар, кетіңдер! Сендер неғып жүрсіңдер? Біз сендерді шақырған жоқпыз, ұл ұлдарды шақыр десең да. Так, мен аптекам дейді ғой енді ғой, аптекам дейді ғой. Вообще, мен не үшін аптека алып жүрмін? Вообще, мен атыспаймын ба? Так, жан жатқызды анау. Кет, бар, ей, кет, бар! Неғып оттяжка кетпейді? Ме, М500-дің бір жақсы осы да, атып тұра бересің да. Е, ана өзім бар, бармас. Ай, ай, ой, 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 мә, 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 мә! Ух, зажимать етіп болсын, ұтамыз, ұтамыз. Так, Жәнелік, айтыңдаршы. Так, достар, біз енді мына жақта АУГ алайық. Иә, АУГ менің ең не, ең күшті оружием. Осы оружиені күшті көремін. Так, иә, достар, жаңа Майнкрафт, сосын, достар, жаңа Майнкрафт не үшін шықпай жатыр дейді. Иә, сіздерге жаңа Майнкрафт деген қызық емес сияқты. Сол рубрика ол жақта асырайсың, короче. Сыр болды, оларды мен айтпай ақ қойыңыз, білетін шығарсыз өзіңіз. Біздің ойнайық, давай, кеттік. Ал, давай, мынаны жатқыш, ой, мынаны өлтір. Тиммейка құтқарып қаламын оны. Тиммейтті құтқарып қалмай, добить етіп тастау оны. Так, оны жа, мынаны, міне, достар, көрдіңіз ғой, АУГ. Міне, осындай енді өйстіп оттяжка беруге болады АУГпен. Любой кезде атсаңыздар, кете береді АУГпен. Сол жағынан маған ұнайды АУГ. Иә, достар, мен ойнап үйреніп алдым кішкене. Бүйтіп, бүйтіп жүгірмей, зажимать етпей дегенім. Так, так, қайда вообще ана аналар? Боттар сияқты ғой. Ұттық, победа, ұттық, ебать! Аналардың бәрі АФК сияқты ма или қалай? Бәрі не істеп қойған? Так, біз өзімізге нормально броня алайықшы, броня жүргенше. Так, так, ойнаймыз. Кстати, достар, мен осындай бір эмоция алдым. Халяваға берген эмоция бұл. Бұл халяваға берген эмоция. Енді барлығы алды деген ойдамын осы эмоцияны. Енді бұны Гарена халяваға берді. Иә, достар, мен аз сөйлеп жатырмын, сондықтан ренжімеңіздер, менің аузым ауырып жатыр қазір. Кеттік. Ал, так, адамдар қайда вообще? Бар ма? О, адам, адам, адам! Мә, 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 хедшот! Скелетон, ей, бері кел! Мә, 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 өлтірдім. Так, неде адам? Ана Поро сияқты по идее ше. Жестко атып қояды да. Мен дави сені, түсіндің ба? Дави сені. Қайда да? Вообще мен үстіде жүргенше мен астта да жүрейінші, ё-моё. Вообще, ой. Менің бір тимейтінім. Ой, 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 ой. Қаш, қаш, қаш. Ой, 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 ой. Бері келей. Бері кел, ой, ой. Мен оттяжка беріп тұрмын. Сэр, битшін ататын бүйтіп көтерсеңіздер кетеді оттяжка. Сэр, иә, мен бұны өзім білген жоқпын, мен бұны ютубтан қарап алдым. Мен ондайға мен жетпесе, мен вообще Free Fire білмеймін ғой. Ондайды қайдан білемін мен? МП5 лайық. Маған сыр былай ыңғайлы емес. Оружие бір үш тұрған, негізі екі үш тұрған ыңғайлы. Әбесі не, не, маған не өзің не бір соны туралы сезінесің бар ғой. Кәне адам. Кәне адам. Міне мен осы жақта адам көрдім. Мені. Ой, ана аташ кетіп кетті. Бері кел сен, ей. Сен бері кел. Если видеоның качествосы енді жаман болса, енді ренжімеңіздер, енді мен ешқандай приложение таппай жатырмын. Не, сол видео качество дегендің. Қаяқта адам вообще, ё-моё, жоқ қой аяқта, мына жақта. Вообще адам, мына жақта вообще, оп, адам. Е, менің тиммейттерім бәрі жатты ғой, ё-моё. Е, сен жатшы, сен, сен, ақымақ, сен. Менің бүкіл тиммейтім, мына жақтан атып тұр ғой анау. Ё-моё, осы жерде тығыла тұрайық кішкене. Ана жақтан да келіп тұр ғой, ё-моё. Қаштым мен оны, достар. Осы жаққа қашып кетеміз. Бұл жерден күтпейміз біз оларды. Мен осы жерден күтемін. Мен осы жерге келеді деген ойдамын мен оларды. Ал осы жерден атамын оларды. Осы жерден. Граната! Чё? Граната лақтырдым мен, бірақ одан граната түспедім. Ох-ох-ох. Сір астыға түсу керек сияқты. Қазір оны осы жерге келгенде түсеміз астыға. Ё-моё. Ё-моё. Ме, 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 ме. Давай, давай. Ай, отыр, отыр, отыр. Аптека же, аптека же, аптека же. Астыға түсейін түсір мен. Давай, мә, мә, мә. Ай, өліп қалдым. Блин, поражение. Ұтып тұрып, ұтылған қалай кетті, ё-моё. Үште бір, короче. Так, енді қандай оружие бізге мықты оружие алу керек қазір, бәрін айыратын. Аястырып енді мен алсақ болады соны. Бірақ ол да тоже бір сағат атып тұрады бүйтіп. Бірақ бұл тез атады, негізі бір сағат емес. Так, кеттік ал. Осы эмоцияны жасап қояйық бізде. Бізде халяваға, бізде халяваға алған боттарымыз дейді. Ана жерде бәрі отыр ғой. Атеш беріп тастайын деп, ей. Мені. Ай! Ё-моё. Анаған бүйтіп көздейтін болсаң, ё-моё, атешкің, атеш бүйтіп тастайтын сияқты ғой. Кого, кого, мына жақтан келмесе болды. Ей! Ей! Мені өзіңе сол керек, сен не, сен бізді атамайды деп ойладың ба? Қой, жақсы, біз ата аламыз. Мен неғып мына кіре салып тұрмын, одан соң бара салмаймын ба? Ай, өлді анау. Кән, қай жерде адам? Қай жерде адам? Мына жерде атып тұр ғой анау қасқа, ей. Қыз жібек, бері кел. Ұттық. Анан ұтып жібердік. Так, кеттік ал келесі раундқа. Так, достар, біздің ойынымыз басталды. Ал кеттік. Мен қазір бұл жерде М бес жүз, ой, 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 алып кел. Достар, мен қазір М бес жүз емес, мен мына оружие, мен мына пистолет атқандай. Білмеймін, короче. Г он сегіз ба? Х он сегіз. Кеттік, ал жатсын. Тағы осы жер ма? Бірінші раундта да осы жер басталып еді. Әлі бұл жер басталмады, білмеймін ал. Так, о адам. Так. Енді неғып бұл жол міне береміз, вообще түсінбеймін. Неғып бұл? Қаш, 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 қаш деп алдап кетеміз да, бұны өлтіреміз ғой біз. Ой, жот, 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 жот. А, өлем, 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 ай, өлдім ғой. Ё-моё, өліп қалды, жаман болды өлген, ё-моё. Мынаулар боттар сияқты, қыздар қайтадан боттар түсті ма? Ой. Досымжан 07 дейді. Енді осы ұтатын шығар ал енді. Ай, ұтыласың ба? Ұтыласың, ұтыласың ба? Ұтыласың, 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 ұтыласың. По-любому ұтыласың сен, сен жоқ, ұтыласың айттым. Қалай өлтіріп тастамады ба? Так. Нет, сіздермен мен чувствительность жөнінде болдым. Так, енді біз Дигл алайық. Маған Дигл ұнайды. Бұл негізі степной екен ғой. Мен степной деп жүрмін ғой. Степной орел. Бұны мен бірінші бөлімде де айтқам, Free Fire'ın. Ой, бірінші бөлімде айтқам степной орел деп. Соқтан сыры, ой, сонымен достар, арнаға тіркеліп лайк басып қояйық. О, адамдар, не ана бәрі тал басымен келеді. Тал, оттяжка, оттяж хажи. Оттяж хажи, қасет скажи. Ме, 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 ме. Сен не мен тиммейттарым өлтірдің? Мен сені де өлтірем. Түсіндің ба? Білмеймін, мен бірақ тиммейтім қалды да. Осы Досымжан. Ой, Досымжан, молодец, өлмеді. Так. Так, қайда адамдар вообще? Мына команда. Вообще адамдар бар ма? Қара шашыға жетті. Міне, міне адам, адам. Ебано, криса болып отыр. Б, б, ана бәрі не істеп отыр ғой. Мына луттың бәрі менікі деп ала алмай қалдым ғой, слишком лутты. Вектор бізге керек емес, вектор, вектордың орнына мен не алам? Ауық алам, ауық өйткені маған ұнайды. Өте керемет ауық. Так. Не қалды? Ебать. Так, так, так. 12. Міне, достар, мен осындай жаман ұзақ күттіріп қойды. Сразу заттарды алып болған басылам айтты. Ойын ғой, не істейміз? Так, о, адамдар, зато маған керек сенден оттяжка. Мә, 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 оттяжка, еба, басын бері жібергенсің ғой. Сен кет бар енді. Так, қаяқта адамдар тағы? Бері кел, ей. Бері кел. Бері кел деймін, ей. Сені біз қуаламаймыз. Әшейін сенің бізге аптекаң керек. Бері кел. Өзің де келдің ғой міне. Ё-моё, менің келуім емес. Менде қанша кило вообще? 4 кило. Еба, ана Роналдо бол, бізде де болатын шығар деген ойдамын. Роналдо деген емес, Роналдо. Негізі оның шын аты Кронс қой. Ай, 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 ай. Қаштым мен, бля. Қаштым. Қаш, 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 қаш. Осы жерде аптекамде техникамен осы жерде кірісе саламын. Ай, бля. Так, кешіріңіз, боқтап отқаныма, бірақ енді өліп қалғым келмейді мыналардан. О адам, ме, ме, жат, жат. Ме, оттяж, мен оттяжка беремін деп ойлап едім ше, оттяжка, оттяжка, әшейін пүчет басын шерт шерт жіберетін едім, короче. Маған кәдімгі новый броня керек, өйткені менің броням сынып қалды. Менде вообще броня болды ма? Соған бір сағат беруге сөйлейміз. Так, кеттік. Так, мен вообще сіздерге дауыс естімей тұрған шығар. Кеттік ал. Мен мына жаққа бармаймын. Мен мына жаққа барамын. Так. Так. Ебать, уже видео 15 минут болып тұр. Так, кеттік ал. Мәңдер, мәңдер, ей. Мен, неге атташ кетпейді достар? Ё-моё, кететін жерден кетпейді да. Атташ кетпей қалады ғой, ё-моё. Авиамен бастарынан бір ату керек қой. Кетпесе. Қаяқтарыңдар? Қай жерін атып тұршы? Қай жерін? Меши. Так. Жатып сен қояйын ба? Оданша барып шы, барып бүйтіп мансабат етіп барып, пау өту керек қой бұған. Ай, блин, менің килім емессің сен енді, түсіндің ба? Ананың килі ол. Анау бір үштің бронясын киіп, мынау бір түрмеден шыққанның киімін киіп жүр ол. Так. Достар, менде осы Free Fire'дан осы ең ұзақ шығар, ал менің видеоларым әшейін бір болмайтын видеолар ғой. Қандай видеолар деген айтайын ба? Бұл злом, бұл жаңа Minecraft шығар, мен Нұрлан Қаламовтың ұрлаған сияқты. Не, жаңа Minecraft. Есі, негізі менің видеоларым болмайтын видеолар, өйтіп менде актив та жоқ қой. Актив жоқ, сондықтан актив көтеріп кетейік. Мысалы, негізі менің видеоларым қараймын, только что ұзақ емес, бұзылғандар вообще 3-ақ минут, вообще хотя бы 9 минут болса болады не ғой. Соқ достар, міне бәрі не барлығы достар 15 минут, 16 минут болмайды менің осы видеоларымда. Осы міне осы 17 минут болған сияқты осы не осы видео қазір. Осы ең ұзақ видео болған сияқты. Короче, қазір 20 минутқа жеткізіп аяқтаймыз ба, достар? Или одан асып кете ма? Асады сияқты, по-любому асады сияқты. Или аспайды вообще. Аспайды сияқты, өйткені қазір мына жақта біз тез ойнап тастасақ, тез бәрін айтып ойнасақ, вообще 20 минут емес, вообще 17 минуттан да аспай қалады ғой. 17 минут болып қалды, кеттік. Ал енді мен осы ей, істей қой. Ё-моё, бұсыр қарындаш қазір ана менің бабасын беріп тастайын деп қалды ғой. Сен бергеш, қаяқтан атып тұр ма? Ана жерден атып тұр ма? Ол үшін неғып істей қоймайсың ба? Ай, сой! Ай, мен қорша алайыншы өзім, давай. Қорша алайын да, мына жақта шығып кету керек. А, жоқ, шыға алмаймын. Шыға алмаймын, блин. Мен өзім туп-тупо бір ловушка кіргізіп тастадым. Ал, ал, осы сындырайын ал. Қаш, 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 ешек, қаш. Ай, қаш, қаш, еш, ай, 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 өлдім ғой, по-любому өлдім ғой. Ал достар, ал сіздермен болған мен Қасиет, ал достар, осы видеоны аяқтайық ал. Ал сіздермен болған мен Қасиет, ал давайте келесі кездескенше сау болыңыздар. Ал мен осы видеоны аяқтаймын. Давайте.